құрметті көрермен. Кеш жарық қазақ елі, Маңғыстау телеарнасының эфирінде Golden Time бағдарламасы. Інжу, сен бос уақытында немен айналысқанын ұнатасың? Мен жалпы бос уақытымда әуезді ән тыңдаған жақсы көрем. Білмеймін, әннің құдіреттілігінде ме, әлде орындаушының шеберлігінде ме, ән тыңдасам көңілім жадырап, көңіл күйім көтеріліп қалады. Ендеше, Інжу, дәл сен секілді әуезді ән тыңдағанды жақсы көретін біздің көрермендеріміз өте көп. Біз бүгінгі студиямызға өзіміздің замандастарымыз, жас та болса өте талантты, қазақ эстрадасының жарық жұлдыздарына айналып келе жатқан маңғыстаулық әншілерді шақырдық. Олар Мәлік Жамбылұлы мен Сұңғат Баймұратұлы. Қош келдіңіз Мәлік мырза және Сұңғат мырза. Сізді көргенімізге өте қатты қуаныштымыз. Қош көрдік. Көңіл күйлеріңіз қалай? Рахмет, тамаша. Сіздер сұрағаннан кейін көңіл күй жақсы болып қалды. Осылай таныстырып, осындай бағдарламаға шақырып отқандарыңызға көп-көп рахмет сіздерге. Сізге де рахмет. Ендеше сұхбатымыздың алғашқы сұрағы, жалпы осы өнер жолына қалай келдіңіздер? Ең алғаш енді әуесқой мектептен басталды ғой барлығы. Мектепте байқауларда, класс аралық, мектеп аралық байқауларда өлең айтып. Енді Сәкен ол кезде өлең айтты ма білмеймін, бірақ енді мен өз басым солай өлең айтқам. Енді Сұңғат деген үлкен әулеттен, өнерден шыққан жігіт қой өз басым. Солай екеуміз ресторанда жаңағы тойға шығып, мектеп оқып жүрген кезде 8-ші кластарда қателеспесек, сол кезде танысқанбыз екеуміз. 10-ақ жыл болып қалыпты, Аллаға мында шүкір. Содан енді араласып келдік. Содан кейін өнерде жүріп қой. Содан бері өнерде де, өмірде де бірге. Осындай кезден бастап өлеңіз жүр. Осындай кезден бірге. Жалпы осы ең алғаш қолдарыңызға микрофон ұстап сахнаға шыққан кездеріңіз естеріңізде ме? Мектептің сахнасы осы ең бірінші. Мектепте Асене бал дейтін болады. Сосын әнші бала апам ба қандай сен қатыстың ғой Мәлгенді қаладағы конкурстарға қатысты. Бас жүлде берген жоқ. Мектептің сахналарына жаңағы шығып қара бауырға қалды. Тағы сондай аса өмір арнасында деген кішкентай кездегі әндер ғой. Содан кейін той болды. Тойдан кейін үлкен сахна, той жалғасып кетті ғой бері қарай. Жалпы жаңа айтып өткендей, өздеріңіз мектеп сахнасынан бастағансыздар. Өнерлеріңізді, осы бір өнерлеріңізді ұстаздарыңыз ба осындай сахнаға шығып өнер көрсетулеріңізге себепкер болған? Әлде өздеріңіздің алға деген құлшыныстарыңыз болды ма осы ән айтайын деген? Иә, енді негізінде ең бірінші негізінде ар жағында Алла тағала, одан кейін әке шеше, бірақ сахнаға шығуға негізінде көп жерде үлесін қосатын ол музыка пәнінің мұғалімі да. Мектепте де сабақтан сұрап алып келіп концерттерге қатыстырып осындай ән айтасың деп дайындыққа шақырып, сол мектептегі сол концерт ұйымдастыратын апайларға негізі ең бірінші рахмет айтамыз. Солар сахнаға үйретеді. Үйретіп содан кейін жайлап жайлап кеттік қой. Серік Сәрек деген кісі бар десең, Серік ағамыздан да біраз жақтар. Енді Сұңғат екеуміз өнер мектебінде екеуміз де оқыдық. Мен домбыра пәнінен күйді бітірдім, Сұңғат фортепиано бітірдіңізді. Сұңғат 7 жыл фортепиано бітірді, одан кейін колледжге 9-ды бітіріп колледжге түскеннен кейін Сұңғат баянда оқыды, мен дәстүрленде оқыдым. Екеуміз группаласымыз, екеуміз бірге оқыдық. Асханадан тамақ ішіп бірге автобусқа мінген балдарымыз бар. Яғни сіздің толық мамандығыңыз яғни музыкант. Екеуміз де музыка саласының өнер адамы ғой. Дипломы бар әншілерміз кәдімгідей. Жалпы қазіргі таңда өздеріңіз Тойдуман арнасына бейнебаяндарыңызды шығарып жүрсіздер. Жалпы бір осындай жетістіктерге қалай жетіп жатырсыздар? Өздеріңіздің жеке продюсерлеріңіз бар ма? Біздің өнерде қолдаушымыз жоқ. Біз тек қана ата-ананың батасымен, Алланың қолдауымен, өзіміздің еңбегімізбен, маңдай терімен тапқан табысымызбен осы жасап жатқан дүниенің барлығы сол арқылы шығып жатыр. Аллаға мың да бір шүкір. Артымызда қолдайтын халық бар. Біз ешқашан қорықпаймыз, шегінбейміз. Біз кішкентай танысқан кезден бастап бір бірімізге мақсат қойдық. Біз ең пекке жетеміз, ең бекке жетеміз. Біз облыстың атын шығарып дүркіретіп, ай мына Адайдың балдарын қарашы деп айтатын. Сондай бір ауыз әңгімемен біз өзіміздің алдымызға мақсат қойып, сол дәрежеге жұмыс жасап келе жатырмыз. Енді аяқтан шалу, өкініштер, қаншама жылаған кездеріміз де болды, сүрінген кезіміз болды, даттаған, мақтаған кездер болды. Оның барлығын жайлап ақырын ақырын біліп қоядым. Себебі бір бірімізге ақылымызды айтамыз, минусымызды айтамыз, плюсымызды айтамыз, жетістіктерімізді айтып бір бірімізді мақтаймыз деген сияқты ғой. Қазіргі таңда өкінішке орай эстрадамызда жалған әншілер көбейіп кетті, яғни фонограмма арқылы ән айтып жұлдыз болып жүр. Сіз өздеріңіз соған көзқарастарыңыз қалай? Жалпы өзіңіз фонограмма жиі қолданасыз ба? Қазір 21-ші ғасыр, жылдан жылға халықтың көзі ашылып кетір. Бұрынғыдай халық жоқ, халық қазір өзі таңдап алды ғой. Қай әнші шын әнші, қай әншіні тыңдау керек, қай әншіні тыңдамау керек дегенде. Сосын кеше карантиннің де бір
жаман жағы болса, жақсы жағы да болды да. Өтіргеншілер кетті да, сахнадан той болған жоқ, концерт болған жоқ. Тойдың бәрі үйдің ішінде болды мысалға да. Солдай кезде жанды дауысты айтатындар домбыра гитарын алып шықты да, айта алмайтындар жайлап сахнадан кетті ғой. Ол халық өзі жайлап таңдап отыр. Біз енді өзіміз енді бір мақтанғандай болмай, қалымызда жоқ қой, бірақ сол әке анамыздың тәрбиесімен жанды дауыста халықты алдамай, шынайы өнерімізбен халыққа көрінгеннен кейін өзіміздің көзқарасымыз сол шынайы жанды дауысқа қарай кішкене бағытымыз кішкене солай қарай да. Ал енді бұлай фонограмма дегендер енді ол былай айтқан кезде фонограммамен негізі айтып тұру керек, себебі мына шынын айтқанда Қазақстанда аппаратура жағынан кез келген отырыстарға, кез келген тойханаға барған кезде шынын айтқанда аппаратураның жағдайы өте қиын болады, оны жасырмау керек. Фонограммамен де айтамыз, ал енді мынау балдар фонограмма айтады екен, ойбай мынау қаяқтан шыққан әншілер деп жатқан кезде біздің бір дәлеліміз аспаппен де ойнап өзіміздің жанды дауыста мықты екенімізді көрсетеміз. Өзіміздің мамандығымыздың хас шебері болуға әрдайым тырысамыз, соған жұмыс жасаймыз, ешкімді алдамаймыз біздер шынын айтқанда. Өте керемет. Жалпы Мәлік мырза, сіздің Аягөз атты әніңіз жарық көргенде көпшіліктің көңілінен орын таба білді деп айтсақ та болады. Жалпы бір осы бір әннің тарихына тоқталып өтсеңіз. Бұл әннің тарихы осы бағдарламамен 2 жыл болды, қошеметтеп қояйын, Аягөзден шыққан. Осы Аягөзбен ол бақ таудай талап бергенше бармақтай бақ берсін дейді Аллах. Енді осындай бақ беріп мені күллі қазаққа танытқан Аягөз деген ән болды. Аягөзге дейін мен 25-ке, 24-ке жуық ән жаздым. Ол тек қана облыс деңгейінде ғана танылды. Шынын айтқанда облыста мәлік болғанмен, бірақ мені басқа қалаларда шақырту жоқ, басқа қалаларда ешкім танымайтын. Енді бауырлармен бірге енді анда-мында гастрольдетіп шығамыз ғой. Қолымызға аспабымызды алып алып тойларға барамыз. Сол кезде жаңағы атақтылықты көреміз, сол кезде сезілетін уже кәдімгідей. Аягөз автордың туындысы, менің өміріме ешқандай қатысы жоқ автордың шығарғаны. Мен бір рет тыңдадым, ұнады. Сұңғат бауырыма тыңдаттым, осындай ән келіп тұр қалай деп. Сұңғат айтты, мына әнді ұстап қал, мынау хит болатын ән деп. Содан бұйырған ән, маған дейін әншілерге барған, ешқайсысы алмаған ол әнді. Сонда мен бір рет тыңдаған кезде ұстап қалдым, значит ол хит болды дейсіз ғой. Иә, расымен де бұрын қызыл өріксіз өтпейтін тойлар қазір аягөзсіз өтпейді. Осы орайда сұхбатымызға үтір қойып, Сұңғат Баймұратұлының «Теңім менің» атты бейнебаянын тамашалап алсақ. Сұрай бермей түріктің сериалына, түріктің сериалына тойып алып. Алдан тәтті еріндерін әңге қоссам ерінбедім, тал бойында бір мін шоғыл, теңеуге де келмейтін теңім менің. Алдан тәтті еріндерін әңге қоссам ерінбедім, тал бойында бір мін шоғыл, теңеуге де келмейтін теңім менің.
Өте тамаша бейне баян, жалпы Сұңғат Мырза, осы теңім менің атты бейне баянды түсіру үшін қанша уақыт кетті, қайда, қашан түсірілді? Теңім менің олды көп уақыт алған жоқ. Ол өзі ән шыққаннан кейін Нұрген деген алматылық бауырымыз келіп, осы жақта Ақтауда бір-екі жұмыстарын жасап, сол кезде аяқ астынан бір 3-4 күннің ішінде үйін басып, осы әнге клип түсірейікші деп, бізде Рекс, жаңадан салынған Рекс бар, сол Рекске қарсы Ақтауда осындай бір сор бар. Жағажай. Сосын YouTube-тан бір-екі клипті алдық та, сондай түсірейікші деп, 2 күннің ішінде ме, 1 күннің ішінде түсіріп, сол жерін бәрі үйлесіп, 1-2 күннің ішінде шыққан туынды, сонымен алаң-қалаңмен Той-думанға салдық. Мәлік келмей қалды клипке. Мәлік келмей қалды, мәлікте түсу керек. Мәлік түскен кезде аяғы сияқты хит болады деп, мәлік түспей қалды клипке. Осы жерде қазір біз отырма ойын ойнағымыз келіп тұр. Яғни қолдарыңызға мен мен емес деген жазу бар қағазды бердік. Мен қазір сіздерге сұрақ қоямын. Яғни мәлік деген кім дегенде Мәлік мырза мен, ал Сұңғат мырза мен емес деп жауап бересіздер. Ойын шарты түсінікті болса бастайық. Бірінші сұрақ, кімнің дауысы жақсы? Менің дауысым жақсы. Сұңғат мырза? Мен де дауысым жақсы. Конечно. Кім еңбекқор? Мен. Қыздардың арманы кім? Мен. Мен емес. Кімнің шығыны көп? Мен. Мен емес. Төреғали Төрәлімен кім жақсы араласады? Мен. Екеуміз жақсы араласамыз. Кім шындықты айтқан жақсы көреді? Мен. Тамақты кім дәмді әзірлейді? Мен емес. Мен ғой, мен ғой, мен ғой. Ал кімнің гонорары көп? Менің ғой. Неге, одан да көп. Кімнің гонорары аз? Екеуміздің гонорарымыз бірдей. Ал кім жалқау? Мен емес. Ондай жалқаулыққа жоқ біз қазір қойдық. Құттай, бұрсын көрсетші. Кім көп ұйықтайды? Мәлік жан енді ұйықтайды. Мен ұйықтамаймын, ұйқы жоқ. Мен ұйықтамаймын. Мен ұйықтап барамын. Кім сымбатты? Мен. Осымен ойынымызды аяқтап, әрі қарай сұхбатымызды жалғастырсақ. Шоу бизнес деп жатамыз, бірақ айналып келгенде той бизнеске келіп тірелетіні анық. Жалпы сіздерді Қазақстанның қай өңірлері тойға көп шақырады? Әлде осы Маңғыстау облысы ма? Шымкент, Маңғыстау облысы. Бала кезден Маңғыстау облысында келе жатырмыз ғой, бірақ ең көп шақыратын Шымкент. Шымкент. Бірінші орында Шымкент. Бірінші орында Шымкент. Одан кейін Алматы, одан кейін Атырау. Сосын Турция мен Дубай шақырады. Иә, шетелдерді қосып жатыр. Бірақ ең мықты шақырып тұрған Шымкент. Шымкент. Алдағы уақытта жеке концерттеріңізді беру ойда бар ма? Біз уже дайындықты бастадық, Құдай қаласа. Уақыттың барлығын мен бұйырса Мәлік деген бауырымның аягөз қайда барасың деген жеке кешін Ақтау осы Маңғыстаудың ауылдарынан бастаймыз. Құдай қаласа иншаллах. Сосын Ақтау қаласына қойып, сосын батыстан айналып былай Қазақстанға кетеміз. Енді шүкір енді арамыздағы енді Мәлік кішкене бізге қарағанда кішкене кеңінен әндер тарағаннан кейін Мәліктің жеке кеші болады да біздер кеш қонақ алып Берікбол екеуміз шығамыз ғой. Шамамен қанша уақытта? Көктемге қалай? Көктемде наурызда бастасақ, енді сентябрьге дейін сол біраз бес облыс араласақ, одан кейін енді сосын тойбойларға кіріп, одан кейін тағы да костюмдер тіктіріп, тағы келесі жылдан бастап одан кейін солтүстікпен жаңағы аягөз өңірі бар, семей қаласы бар, жоғары жақтарға шығамыз құдай қаласа. Оған дейін біраз еңбек ету керек алла қаласа. Иә, жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Жалпы осы орайда әудемейтін қазақ жоқ демекші, сіздерден өздеріңіз әнші болғандықтан бір қонақ кәде сұраймыз. Иә, айтып берейік. Бұл халық қаласа хан өзін жояды дейді. Берген өмір жалғанда, армандарым орындалғанда, атым озып жолым болғанда, жолым болмай көңілім қалғанда, қара көзің мөлдір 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 еп, қиналатын сол бір сол бір сол жүрек. Асыл беріз биік шыңдардан, асыл жүрміз кейін мұндардан, алып өтер сені түрлі түрлі арман. Тағдырыңа болсаң тыңдарман, сынбай өтсең небір сындардан, ән талады саған бұл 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 жалған.
орман асқар тау неге шалмысы жары сәулеге салсын арман мейлі әуреге атып тұрған таңға тәудеде қара көзің мөлдір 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 ет қиналадым сол бір сол бір сол жүре шыңдардан асу жеңіс күйіп мұңдардан алып өтер сені түрлі түрлі арман тағдырыңа болсаң тыңдарман сынбай өтсің ебір сындардан ән салады саған бұл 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 жалған ән салады саған бұл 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 жалған Өте тамаша, ал енді сұхбатымызды әрі қарай жалғастырсақ. Жалпы қазақ эстрадасында өзіңіздің үлгі тұтатын әншілеріңіз кім? Негізі үлгі тұтатын әнші Нұрлан Өнербаев деген ағамызды қат жақсы көреміз, өнер бағалаймыз, сол кісінің дауысы деген, сол кісінің дауысындай болсақ деген ол араман. Енді бері қарай келген кезде еліктеушілік басылады жастар жағына келген кезде. Мен Төреғали деген ағама еліктейін. Мәлік Қайрат Тұртас деген ағасына еліктейді. Сол кісілерді негізі көп үлгі аламыз. Халықтың алдында жүрген, біраз жұмыс жасаған, халықтың, қазақтың кәдімгі көңіліне шыққан әншілер ғой. Сол кісілерден үлгі алып солардай болсақ деп. Солардың жолдарын берсін иншаллах. Шоу бизнеске де, той бизнеске де тоқталып өттік. Ал енді жеке өмірлеріңізде қандай жаңалықтар болып жатыр? Жеке өмір тыныш, ешкім жоқ, ешкім мазаламайды. Жеке өмір. Жұмыс жасаймыз, ақша табамыз, ата-ананы асырау керек. Еңбек ету керек өмірге алып келген атаны облыстың атын шығару керек бірақ енді андай инстаграмнан жазып тұратындар деген ішіне бәрі кіре берді ғой ондайлар бар ғой достарымыз бәріне дос деген көзқараспен қарап жүрік пока что бойдақпыз екеуміз де пока жұмыс жасау керек ән жазу керек қызбен жүріп жатқан жоқпыз бойдақпыз қыдыратын уақытымыз жоқ жақын арада отау құру ойда жоқ жоқ отау құру пока концерт қою керек ән жазу керек осы өнер жолы карьера музыка жалпы достан көңіл қалған сәттер болды ма шүкір осы күнге дейін бір кесік көрген жоқпыз десең доспыз ғой әлі күнге шейін ондай ешқандай болған жоқ көңіл қалдырады деген жалпы досқа көңіл қалып көрген жоқ өнер жолында жүргеннен кейін әр жеке әншіге мотивация керек сол мотивацияны қайдан аласыздар мен өз басым сұңғат менен алады бір бірімізге мотивация береміз яғни достық конечно обязательно достық мотив біз өнерде емес тек өмірде сахналық киімімізді шешіп далаға көшеде жүрген кезде де бірге жүреміз сіздерден кейін өсіп келе жатқан іні қарындастарыңызға қандай ақыл кеңес берер едіңіздер енді ине өткен жерден жіп өтер дейді ғой біздер де өзіміздің алдымыздағы ағаларымыздан үлкен тәрбие көріп қатал тәртіп көріп кәдімгідей өстік қой өнерде оқыған кезде де өзімізден үлкен домбыра баянды оқыған ағаларымыздан енді біз өзімізден кейінгі інілерімізге енді дұрыс жолмен жүруді осылай халықтың сүйіктісіне айнала білуді біраз затты енді шама келгенше үйретіп келеміз бізге той келсе біз бос болмасақ інілеріміз жібереміз сөйтіп сөйтіп өзіміздің дәл қалай жүріп келдік сондай жолмен өзіміздің маңғыстаудан шыққаннан кейін сапалы әндер жаз әр інімізді туған інімізді көріп тәрбиелейміз ғой киім кигендерін жақсы ән жазғандарын қалаймыз жанымыз ашып енді инстаграмнан бақылап отырамыз ғой енді әрқайсысына қазір звондап жататын адам адамға жаны ашитын заман емес қазір қазір еңбек ететін ақшаны жинайтын заман ғой енді инстаграмнан көріп отырамыз артық нәрселер болса дұрыс емес қате кемшіліктер болса сол жерден жазып айтып ескертіп отырамыз бірақ енді біз інілерімізге ешқандай өкпе жоқ барлығы қарқынды мықты жұмыс жасап келе жатыр өсіп келе жатыр артымыздан қуып келе жатыр кейде тіпті сұңғатқа айтып ойланып қоямын осылардан сақ болайық шы осылар біздің қасымыздан өтіп кетпесін деп бірақ әркімнің өзінің бағы бар әркімнің өзінің жолы бар жібермейміз андай ойында ғой иә жаңа айтып өткендей маңғыстау облысында жас таланттардан кімдерді атап айта аласыздар ол көп негізі атын айта беретін болсаң қазір оның ішінде аталмай қалатындар бар бәрі де талант жомарт деген ініміз бар біздің өлең айтатын нұрболат деген ініміз бар руслан деген ініміздің қасымызда өскен ініміз бар қазір бізден үлкен сияқты кәдімгі ер жетіп қазір өзі бөлек жігіттермен жұмыс жасап ән жазып келе жатыр руслан деген өзіміздің туған ініміз дәурен деген ініміз бар сосын нұрбол деген ініміз бар көп енді айта берсек жігіттердің барлығына ризамыз көрген кезде ағалап жүгіріп келіп амандасып мықты жұмыс жасап жатқан жігіттер сол жігіттер
біздің жолымыз берсін сол жігіттерге бұйырса. Бүгінгі біздің бағдарламамыздың қонақтары Сұңғат Баймұратұлы және Мәлік Жамбылұлына Golden Time бағдарламасы үшін алтын уақыттарыңызды бөліп келгеніңізге көп алғыс білдіреміз. Рахмет, көп. Алдағы уақытта жұмыстарыңызға сәттілік, табыс тілейміз. Әумин, рахмет айтқандарыңызға. Құрметті көрермендер, келесі эфирде жүздескенше аман болғайсыздар. Жүздеріңізден күлкі, жүректеріңізден жылу кетпесін. Сау болыңыздар.